Қазақстанда өсетін емдік шөптерге фитохимиялық талдау жасау ісін дамыту керек. Бұл туралы отандық ғалымдар айтты. Зерттеушілердің дерегіне сүйенсек, жерімізде өсетін 6000-нан астам шөп түрінің 726-сының ғана толық емдік қасиеті дәлелденген. Әсіресе дертке дауа болар зымзия, қасқыр жем, жабайы сұңғыла, итсегек сияқты шипалы шөптердің емдік қасиеті толық анықталмаған. Мәселен, Қызылорда өңірінде кездесетін қызыл мияның өзінен 100 түрлі дәрі алуға болады дейді мамандар. Өсімдіктерді зерттеуді жүйелі түрге қоятын болса, енді қазіргі кезде көп жағдайда бізде Қазақстанда 6000-нан аса өсімдік болатын болса, соның 726-сы қателеспесем эндемикалық өсімдіктер деп айтылады. Эндемикалық өсімдік дегеніміз ол енді біздің тек қана Қазақстанда кездесетін түрлері, сол 726 өсімдікті басынан аяғына шейін зерттеп шығу, одан өнім алу және оны сыртқа экспортқа шығару, Қазақстанға шығару бұл өте үлкен жұмыс деп ойлаймын. Отандық фармацевт Арғынбек Қабылқақ бірнеше жыл бойы республиканың түкпір-түкпірін аралап, өсімдік сырына бойлап жүр. Айтуынша, Маңғыстау, Атырау, Ақтөбе, Қызылорда өңірлерінде қатерлі ісікке шипа болар емдік шөп түрі өте көп. Ғалым бұл өсімдіктерді қолдан егіп көбейту керек деген ойда. Әрі бұл еліміздің фармацевтикалық индустриясын дамытуға жақсы мүмкіндік болмақ. Сұңғыланың өзі Қытайда бір 3 түрі бар болса, Қазақстанда бір 7 түрге жуығы бар. Адамның денесінде күйік, үсік ауруларына мәселен, тыртықсыз, ешқандай жаңағы бір күшсіз жаңағы жазып шығуға болатын өсімдіктер бар, тыртық қалдырмай. Соларды қарап осы Қазақстанда өсірсем қалай болады деген сондай ойларым бар.